Selam dostlar, kaldarın kalay, sabahların jaksı mı? Ne janalık? Künderin oydağıday ötüp jatır mı? Studiada jaupı ülpüldük körünbeydi. Ülpüldük, ülpüldük, kaydasın? Ol dostumuz kayda kettikin? Ol tık-tık etpey, eş kaşan keşpeyt ne dost studiaga? Qadır, mine. Mine. Pısık bolganda sonda ne istedi? Yende, Ayu Mırza, öt keteyinşi, Koyan hanım, men öt ketsem bola ma, jol beresizdir me dep keldim koy aytaur Askar aga. Ay, Ülpüldek ay, sen solay jasamasan jalpı tıkıldak deyin bolar ma edin. Al, bäri jaksı bolsa boldı. Endişe, biz bağdarlamamızdı bastayık. Adettegidey balans nömerimiz 79 77 71 79 77 72. Astana qalasının kodu 8 71 72. Ya, bәрекел. Қолыңызды күтеміз, достар. Ал, Асқар аға, сіздің әр күнге қатысты қызық ақпарат айтатыныңыз бар еді ғой. Бүгін қандай күн өзі? Ülpüldek, бүгін бір жануардың мерекесі. Қандай жануар деп ойлайсың? Bilmem. Jaqsa, men sağan kömektesin. O sonday ülken. Ülken ayu ma? Jok. Köbinese suda ömür süredi. Balık? Jok. Ağzının ülkendigi sonşa bir karbız bütün deysek ketedi. Al. Oy, vay. O qanday janwar bu? Menin ormanımda onday korkunuştu aŋdar jok siyaqtı Asqar aga. Қазақстанда да ондай аңдар жоқ шығар? Иә, оның дұрыс. Соны мен бүгін 15-ші ақпан су сиырлар, яғни бегемоттар күні екен. Олар негізінен тропикалық Африкада мекен етеді. Салмағы 2-3 тоннаны құрайтын салмағы бар. Оның басты ерекшелігі тек өсімдіктермен қоректенеді. Су сиырлардың терісі үлпілдек 3 сантиметрге жетеді екен. Асқар аға, өмірде мен көрмеген жануарлар көп сияқты ғой, иә? Енді су сиырды қайдан көреміз? Жеке танысып, сұхбаттасып көрсем деген ой кетіп отыр Асқар аға. Енді оның еш қиындығы жоқ. Бегемоттар біздің Алматы, Қарағанды, Шымкент қалаларындағы хайуанаттар бағында бар. Сол жаққа екеуміз қыдырып барсақ, міндетті түрде мен сені апарып, сол су сиырмен таныстырамын. Жақсы, Асқар аға, міндетті түрде барайықшы. Ал ендеше Тинжан бізге хабарласқан алғашқы көрерменіміз бар екен, дәл қазір эфирге қосайық. Алло? Алло, досым. Сәлем. Ассалаумалейкум. Уағалейкум ассалам. Есімің кім? Ерназар. Ерназар, бізге қай өңірден хабарласып тұрсың? Шымкент. Тамаша, көңіл күйің қалай? Жақсы. Шымкенттің зообағына барып, осы су сиырларды көрдің бе, Ерназар? Жоқ. Көрген жоқсың ба? Бірақ міндетті түрде алдағы уақытта атаңмен барып міндетті түрде көр, жарай ма? Өте сондай қызық, өте сондай үлкен жануар. Аха. Біздің кейін көрмеген мысалы. Иә, көрмеген. Қатты көргім келеді. Қорқынышты сияқты. Жоқ, еш қорқыныш жоқ. Ал, Ерназар, нешінші сыныпта оқисың? 5-ші. Тамаша, батырлар жырын оқыдың ба? Біздің бағдарламада қазір біздің көрермендеріміз Алпамыс батыр, Қобыланды батыр жырын оқып жатыр. Сен қай жырды оқыдың? Есіме түспей тұрғаны. Есіңе түспей тұр ма? Жақсы. Ендеше есіңе түсіріп, келесі қоңырау шалған кезде бізге айта ғой, жарай ма? Жарай. Ал, олай болса, бүгінгі эфиріміздің сұрақтарына жауап беруге дайынсың ба? Иә. Ал, Елгезек пен Ақош қай бағдарламаның кейіпкерлері? Ал, Ерназар. Балапан арнасын тұрақты көріп жүрсең, осы екі кейіпкерді сен білуің тиіс. Иә, білуің керек. 5 секунд уақыт берейік, Асқар ағай. Ал, санай ғой. 1, 2, 3, 4, 5. Ал, Ерназар. Кеше інім айтқан еді. Аха. Біздің бала бақша ма?
Tamaşa, жарайсын, бәрекелді, көрдің бе? Үлпілдек, Балапан арнасының тұрақты көрермен екен. Ал ендеше мен екінші сұрақты қоям. Дұрыс жауап берсең, жеңімпаз атанасың, Ерназар. Жақсы ма? Иә. Ал ендеше Маңғыстау облысында орналасқан табиғи қорық қалай аталады? Ал... Қалай аталады? Санаймыз беске дейін кеттік. Бір, екі... Үш, төрт, бес, ал Ерназар, ендеше нұсқаң болса айта ғой. Болмаса ойланып бізге кейіннен хабарлас, жарай ма? Жауап бар ма? Ойланып сәлден кейін хабарласын бола ма? Әрине, әрине, ойланып сәлден кейін бізге хабарлас. Ал Үлпілдек, сен жалпы өскенде кім болуды армандайсың? Асқар аға, мен орман сақшысы боламын деп ойлайтынмын. Бірақ осында келіп кім болам айдарын көріп басымен алып кетті. Жалпы өзі мамандық деген көп сияқты ғой, иә? Иә, біз балақайлардың арманының мақсаттарына бағыт беру үшін осы айдарды дайындадық. Ендеше бүгінгі сюжетті көріп, тағы бір мамандықпен танысайық. Мүмкін сен сол маман иесі болғың келеді шығар болашақта. Мүмкін, Асқар ағай, бәрі мүмкін. Кеттік. Шашты қиып, сәндеу, бояу үлкен өнер. Оған ерекше талант пен қабілет керек. Бұл сала мыңдаған жыл бұрын ежелгі Мысырда пайда болған екен. Тарақ пен қайшыны алып, шашты ретке келтіру үшін дәлдік керек. Қателесуге болмайды. Яғни шашты рас кәсібі тұнып тұрған математика. Бүгінде бұл мамандық сұранысқа ие. Бүгін шашымды қалай сәндесем екен? Ал тиын, Үлпілдек, саған осы шаштараз мамандығы ұнады ма? Иә, шаштараз мамандығы қызық сияқты. Жалпы білмеймін, менің қолымнан келе ме екен, көру керек. Ал Үлпілдек, студиямызға мамық та келіп қосылды. Амандасып қойыңдар бір-бірімен. Сәлем, мамық, қалайсың? Жағдай жақсы сияқты. Жақсы, тамақ ішіп отыр біздің мамық, ас болсын. Ал, Асқар ағай, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, байланысқа қосайық. Жақсы, қосайық. Алло. Алло. Ассалаумағалейкум, Асқар аға. Сәлем, Үлпілдек. Сәлем, сәлем, досым. Қалың қалай? Жақсы. Есіміңіз? Бізге хабарласқаның кім екен? Димашпын. Ассалаумағалейкум, Асқар аға. А, Димаш. Ассалаумағалейкум, ассалам. Димаш, сенің дау Әлде тамағың алып қалған жоқ па өзі? Жоқ. Жақсы, дауысың енді-енді білінді. Ал жақсы, көңіл күйің қалай, Димаш? Жақсы. Үлкенге құрмет челленджін жасап жүрсің бе? Үлкендерге құрмет көрсетіп жүрсің бе? Иә. Жақсы, тамаша. Ал енді батырлар жырын жаттайым деп бізге уәде берген екенсің. Өткен бағдарламаларда жаттадың ба, оқыдың ба? Иә. Қай жырды оқыдың? Алпамыстар жырын кеше қандай жаттап үлгердім. Жақсы. Олай болса, міндет түрде алдағы эфирге өзіңнің видеоңды бізге түсіріп жібер, жарай ма? Асқар аға? Немес, ал? Бірақ мен оқыған кітапта тек жартысы ғана жазылған. Ал, жарай, сол жартысының бір үзіндісін оқып бере аласың ба бізге қазір? Қазір есіме түріп алдым. Ал, есіңе түсіріп ал. Қане, Димаш, тезірек түсіре ғой есіңе? Дұрыс айта Үлпілдек, тезірек, өйткені басқа достарымыз бар ғой. Ал? Асқар аға, мен де жаттап жатырмын. Келесі де айтып берем, жарай ма? Жақсы, Үлпілдек, саған сенем. Сен өте бір тықылдаған, пысық дейінсің ғой жалпы. Ой, рахмет. Ал, Димаш, есіңе түсті ма? Иә. Ал, айта ғой. Ал, баста. Бір шумағын айта ғой. Бұрын заманда дін мұсылман аманды жерегі байтын жерінде Қоңырат деген елінде байбөрі деген бар екен. Байбөрі малғасы бай екен, төрт тілегі сай екен, бір перзентке зар екен. Көңілі мұнда қайғылы, көкірегі шерегі, бір перзенті жолынан дәйім қайғы жер екен деп жазылған. Тамаша, бәрекелді, қол шапалақтап қояйық. Тамаша, Димаш, саған ризамын. Ал, Димаш, олай болсам, міндет түрде бізге видеоңды түсіріп жібер, жарай ма? Біз асыға күтеміз. Ал, бізге хабарласқаның ол біздің эфиріміздің сұрақтарына жауап беру ғой, иә?
Ал Мұқияттыңда Маңғыстау облысында орналасқан табиғи қорық қалай аталады? Маңғыстау? Иә, Маңғыстау облысында табиғи қорық бар. Соның атауын айтсаң. Иә, сендерге көршілес облыс жалпы. Көршілес. Иә. Ақтөбеге жақын ғой енді Маңғыстау. Ай, ай, ай. Иә, ал кеттік 5-ке дейін сана тиін. Кеттік. 1, 2, 3, 4, 5. Ал, Димаш, нұсқаң бар ма? Барса келмес дейін ба, немесе? Барса келмес? Жоқ, өкінішке қарай дұрыс емес. Димаш, ойланып қайттан хабарлас бізге, жарайды? Жоқ, ол да емес, өкінішке қарай. Жақсы, Димаш, хабарласқаныңа көп-көп рахмет, жырдан үзінді оққанына рахмет. Олай болса, біздің әрбір досымыз осылай жырын жаттап, бізге үзіндісін оқып береді деген сенімдеміз. Я, қой, солай ғой. Я, қарағай, үлкен сенімдеміз. Ал, достар, бірге оқиғайдары арқылы бәріміз жыр жаттап, оның мағынасын түсінуге тырысып жатырмыз, я? Я, үлпілдік, оған достарымыздың бізге жолдаған видеолары дәлел. Ендеше бүгін бізге Айзере есімді балақайдың жырдан үзіндісін тамашалайық бірге. Ал, кеттік ендеше. Әлем, достар, мен екінші сынап оқушысы Амандық Айзере. Достар, сіздерге Алпамыс батыр жыры қызықты ма? Ендеше Алпамыс батыр жырынан үзінді айтып берейін. Бұрынғы өткен заманда, дін мұсылман аманда, жетелі байсын жерінде, қоңырат деген елінде, бай бөрі деген бай бопты, төрт түлігі сай бопты, тоқсамын екен қорасы, мұрындық ноқта демеген, түйешілер мінбеген, сексемін екен маясы, шырқырап жатқан бір жылқы, тоғай сайын мұн жылқы, есебі жоқ көп жылқы, жетелі байсын даласы, мені назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар. Айзереге көп-көп рахмет. Айзере, бізді көріп отырсаң, жарайсың, саған мың алғыс. Ал, достар, біздің байланыс нөміріміз 797771, 797772, Астана қаласының коды 87172. Достар, ал дәл қазір студиямызға досымыз келіп қосылды. Сонымен Дара бала Айдарының бүгінгі қонағы Исмаил. Қош келдің, Исмаил. Сәлем, Исмаил. Ал, біздің үлпілдекпен де амандасып қой, қолыңды бұлғап. Сәлем, досым. Қалың қалай? Жақсы. Ал, Исмаил, көңіл күйің қалай? Сабақ үлгерімің қалай? Жақсы. Аха, қай мектепте оқисың? 52-ші. Нешінші сыныпта? 2-ші. Жақсы, Исмаил, сені жалпы өте көңілді, өте ақ жарқын, жан-жақтағы балалардың көңіл күйін көтеріп жүретін бала деп естідім, солай ма? Аха, көңіл күйлерін көтергенде не істейсің? Қызықты бір күлкілі әңгіме айтасың ба? Иә, айтамын. Иә, қысылмай, ұялмай отыр, жарай ма? Ал, жақсы, ендеше сәл қобалжып отқан сияқты үлпілдегі, иә, қонағымыз? Жақсы. Сюжет тамашалап алайық, иә? Иә, сюжет көрейік, содан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Исмаил Нұрмұханбет, 8 жаста, Астана қаласының кішкентай тұрғыны, ән салып, домбыра шерткенді ұнатады. TikTok әлеуметтік желісінде көңілді видеоларын жиі жүктейді. Вокалдық конкурстардың жеңімпазы. Ал, Исмаил, видеода көргенде сүйікті ісің ән айту екен. Жалпы, қай бағытта ән айтқанды жақсы көресің? Эстрада бағытында. Эстрада? Жақсы, біздің үлпілдекте әнді айтқанды жақсы көресің. Жақсы көресің, мен байқауға қатысайын деп жатырмын, Исмаил. Қандай байқау? Асқар ағай, сіз айтқан байқау бар ма? А, өткендегі ән шуақ деген байқау ғой, иә? Иә, иә, соған дайындалып жүрмін. Бұл байқауға біздің бүгінгі қонағымыз Исмаил да қатысар, иә, болашақта. А, солай ма? Бұл байқау туралы естіп едің? Естіген жоқсың ғой. TikTok желісіне өз балаларға қатысты әнді айтып, ән шуақ деген хэштегпен видео салу керек. Жақсы ма? Сенен сондай бір видео күтеміз. Исмаил TikTok-та жақсы түсіретін сияқты. Жақсы. Ал, олай болса,
Жалпы, енді ән айтқанды жақсы көресің. Кім, қандай әншілерді тыңдайсың? Кімді үлгі тұтасың? Төреғали, Төрәлі. Сосын? Димаш. Аха, Димаш Құдайбергенов ағамыз ғой, иә? Жақсы, тамаша. Енді Димаш ағамыздың қандай әндерін білесің? Ана деген әнді. Қандай әндер? Қазақстан. Қазақстан. Дай дейді ау. Аха, міне біздің үлпілдек те біледі көрді. Я, мен бәрін білем асқар аға. Я, орманда жүрсе де бәрін біледі, көрдің бе үлпілдек? Жан жақты екен өзі. Ал, Исмаил, айта қойшы, сен қандай үйірмелерге қатысасың? Вокал үйірмесіне қатысам. Вокалдан басқа да қандайға қатысасың? Сол вокал ғана, иә? Жоқ, басқа да үйірмелерге қатысатын сияқты үлпілдек біздің Димаш. Аха. Кешірің, біздің Исмаил. Ал, Исмаил? Ал. Қандай үйірмелерге қатысасың? Вокал үйірмесі. Тек вокалға ғана қатысасың ба? Одан бөлек бос уақытында не істейсің? Менің естуімше сен TikTok түсіресің, солай емес пе? Иә. TikTok түсіремін, сурет саламын. Аха. Сабағымды жазамын, кітап оқимын. Аха. Анама көмектесемін. Аха. Жақсы. Ал енді қандай бағытта TikTok түсіресің? Қанша оқырманың бар? Оқырманым менің көп. Қанша енді көп болғанда? Миллион ба, 2 миллион ба, әлде одан аз ба? Одан көп. Одан көп па? О, керемет тамаша. Аз. О, сәл аз. Сәл аз ба? Иә. Жақсы. Миллионнан аз. 999 ғой, иә? Жоқ. Одан ол. Енді қанша? Қанша? Сен қарап қой оқырмандар санын, жарай ма? Сосын бізге айтасың. Мхм. Ал, ендеше, ән айтқанды жақсы көреді екенсің. Қандай байқауларға қатыстың осы күнге дейін? Алаш өнер байқауына қатыстым. Ол жерден орын алдың ба? Иә, үшінші орын алдым. Тамаша, бәрекелді. Сен үшін жүректен құттықтаймыз. Қашан өтті ол байқау? Осы жақында өтті ма? Иә. Аха, осы Астана қаласында ма? Иә. Жақсы, тамаша. Исмаил, жарайсың. Асқар аға. Ал. Ал енді менің өзімнің тұрақты сұрағым бар ғой. Соны қояйын, иә? Исмаил, сен өскенде кім болуды армандайсың? Кім болғың келеді? Әнші. Әнші боласың ба? Әнші. Әнші болмай қалсам, полиция болам, полиция болмай қалсам, дәрігерші болам. Жалпы біздің қонақтың бүгінгі жоспары бар болашаққа. Жоспары күшті ғой, иә? Өте көрдің бе, сен сияқты ойланып жүрген жоқ, нақты білет, кім болмай қалсам, кім болатынын, иә? Жарайсың, Исмаил, иә, иә, иә. Жақсы, ал енді біздің студиямызға келген қонақтармен біз міндетті түрде ойын ойнаймыз, Исмаил. Дәл қазір мына екі қағазды көріп тұрсың ғой, иә? Біреуін таңда, біреуінде ойын деп жазылып тұр, біреуінде құпия қорап деп жазылып тұр. Қайсысын алып шығасың, соны ойнаймыз, ал біреуін таңдай ғой. Ал үлпілдек, сен көмектесесің ба? Ал, мінекей достар, біздің бүгінгі қонағымыз құпия қорапты. Таңдап алды, келе ғой, үлпілдектің жанында тұр осы жерге. Жақсы, ал ендеше, Исмаил, мен дәл қазір осы құпия қораптағы затты саған сөзбен сипаттаймын. Сен осы қорапта не бар екенін айту керексің, жарай ма? Ал, бірінші өзім қарап алайын, бұның ішінде бір зат бар. Сенің ойыңша не болуы мүмкін бұл? Ішкі түйсігің, кез келген бір зат болуы мүмкін. Сенің ойынша. Мысалы, кітап па, әлде мүмкін ойыншық па. Бұл затты негізі көбінесе қабырғаға іліп қоямыз. Қабырғаға? Иә. Немесе үстелдің үстінде тұрады. Немесе қолымызда болады. Бұл заттың сандары бар. Сосын 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 деген сандары бар. Сосын тілде... Ау? Сағат. Сағат? Дұрыс айтасың, бұл сағат. Жарайсың, бәрекелді, Исмаил. Ал, олай болса, Исмаил, енді сен ән айтқанда тағы да айтайын жақсы көреді екенсің. Бізге дайындаған бір өнер шашуың бар ма? Иә. Қандай ән айтасың? Алатау. Ал, жақсы, олай болса ортаға шығып,
Алатау деген табаша әнін айтады. Бірақ бізге редакторлар сен туған жер деген әнін айтасың дейді ғой. Иә, туған жер дедім. Жақсы. Қысылмай қане, даусыңды қатты шығарып айта ғой. Жақсы, ал ендеше баршамыз бірге. Туған жерің Алатау ма екен әлде? Кеттік ендеше достар. Баршамыз бірге осы жерде тұрып ортаға шығып айта ғой. Келді, келе ғой Исмаил. Көрдің бе, Үлпілек, біздің қонағымыз қалай күшті ән айтады, иә? Ал ендеше Исмаил студияға келіп сұхбат бергеніңе көп-көп рахмет. Саған шығармашылық табыс тілейміз. Және Балапан Лайв бағдарламасына келіп өнер көрсеткен үшін Исмаил Нұрмұханбет марапатталады. Бәрекелді, мінекей ала ғой. Және біздің демеушілер сұхбат осы тамаша тәтті саған сыйға ұсынамыз. Рахмет саған Исмаил. Сау бола ғой. Біздің Үлпілдекке сау болды. Ал деген достар, міне менің дәл қазір алдыма. Аха. Мен осындай шөлмектердегі суды алып шығайын. Және маған үш стақан қажет. Бұны Үлпілдек не үшін алып шығып атыр деп ойлайсың? Ал айтшы. Әрине қара ғой білем. Мен деген бәрін білемін ғой. Сіз қазір тәжірибе жасағалы тұрсыз, иә? Ой, Үлпілдек, сен бар ғой, тақылдап барлығын білесің осы, иә? Тақ-тақ етіп айтып, бәрін біледі екен біздің Үлпілдек. Бүгін мен, достар, сендерге бір қызық тәжірибе көрсеткім келіп тұр. Дәл қазір, мінекей, мына қызық болатын сияқты асқарағай. Өте қызық болады. Мен өзім үйде істеп көрдім бұл тәжірибені. Және дәл қазір өзімнің достарыммен бөліскім келіп тұр. Дәл қазір осы суды мен стақандарға құяйын. Осы тәжірибеге тағыда маған тұз бен жұмыртқа қажет, оны да мен мінекей алып шықтым. Жақсы, мына суды сәл маған құяй. Бірдей қылайық. Қызық болып тұр маған, қане? Өте қызық болады қазір. Қазір көрейік.
Sen tağılatın sıyağıtısın jalp ülpüldük kazır osu tajırbege. Al. Ülpüldük. Yendi ne istiyorsunuz? Yendi. Mineke, mina jumurtkanı körüp tursun koy. Körüp tur mu? Osu jumurtkanı dal kazır men birinşi stakanga salamın. Batıp kitpey mi? Ärine batıp ketet. Bul jay su. Al endi dal kazır men ekinşi stakanga tuz salam. Bir 5-6 kasık tuz salam. Al körek. Al bir. Eki. Üç. Dört. Bes. Dağı birim. Altı. Енді қазақтың саны 7, 7 келі сан, аха, сон 7-ші сан салайын, е? Ал кеттік. Жақсылап мұқият араластырайын. Араластырамыз. Түсі өзгеріп жатыр, е? Иә, түсі өзгерді. Аха. Ішіндегі тұз толықтай еріп кету керек. Ол үшін су жылы болу керек қой, қарағы. Иә, су жылы болу керек. Жалпы үй температурасындағы су болса да болады. Ал ендеше, мына дәл қазір екінші тұз салынған стақанға мен екінші жұмыртқаны саламын. Ал көрейік, қызық екен. Ал. Бұл жұмыртқа көрдің бе? Батпай тұр. Қандай қызық! Асқар аға, сонда мен тұзды суға шомылсам, су бетінде қалқып жүрем бе? Иә, ол судың тығыздығы. Ал енді мінекей, үшінші стақанға мен тек 3 kasık tuz salamın. Енді мұны жақсылап тұрып араластырайық. Екінші стақандағыдай. Жалпы біздің тәжірибе бүгінгі біздің мамыққа да ұнап жатқан сияқты. Себебі келіп жанымызға қарап отыр. Ал мінекей үшінші стақанға мен жұмыртқаны салсам, бұл батпайды да, және сәл көтерілді. Көрдің бе, мамы? Көріп тұрмын, Қандай күшті Асқар аға, жарайсыз. Қалай қызықты тәрбиелер білесіз, тәжірибелер істейсіз. Жалпы, тұз... Асқар аға, мен жаңа сұрағандай сонда тұзды суға шомылсам, бетінде қалқым жүрем бе? Дұрыс айтасың, Үлпілдек. Судың тығыздығы құрамындағы тұзбен өлшенеді. Әлемде тұзды көлдер өте көп, соларға түссек, бетінде оп-оңай жүзбей-ақ қалқып жатуға болады. Оның тығыздығы мен тығыздығы сені өзақ көтеріп тастайды. Солай ма? Асқар ағай, бүгінгі тәжірибеңіз өте қатты ұнады маған, өте қызықты болды. Ал бізді тамашалап отырған достарымыз үй жағдайында осылай жасап көрулеріңе болады. Иә, бауырларыңмен, ата-аналарыңмен бірге осы тәжірибені жасап көріңдер. Ал қазір үйдегі бар заттардан жасауға болатын өзіндік пайдалы кеңестері бар. Айдарды көрмес бұрын, Үлпілдек бізге хабарласқан дәл қазір тағы бір көрермен бар, соны эфирге қосайық. Алло. Байланысқа қосайық. Ассалаумалейкум. Сәлем. Уағалейкум ассалам. Бұл кім екен бізге хабарласқан? Шапағат. Шапағат есімің кім? Ай, Шапағат, қай өңірден хабарласып тұрсың? Алматы облысы, Сарыбұлақ ауылы. Аха, Шапағат, бүгінгі біздің тәжірибе саған ұнады ма? Иә. Жақсы, тамаша. Өзің үйде қайталап көресің бе? Енді қолымнан келетін сияқты. Сенің қолыңнан барлығы келеді. Міндетті түрде қайталап көр, жарай ма? Иә. Ал жақсы. Олай болса, Шапағат, бүгінгі эфиріміздің сұрақтарына жауап беруге дайынсың ба? Иә. Ал ендеше мұқият тыңда. Маңғыстау облысында орналасқан табиғи қорық қалай аталады? Ал? Естерін санаймыз, кеттік. Бір, екі, үш, төрт, бес. Жауабың бар ма, Шапағат? Шапағаттың... Тамаша, бәрі келді. Дұрыс. Ал, ендішем... Екінші сұрақты қоя, мұқияттыңда. Өнер білім бар жұртта өлеңнің авторы кім? Ал... Қапағат... Абылай Әзімдәрін.
Tamaşa, bärekelde, mineki, bugünkü efirimizdin jeñpazı anıqtaldı. Ol bizge Almaty qalasından xabarlaşqan Şapağat isimli dosımız. Seni şın jürekten qutuqtaymız. Xabarlaşqanına köp-köp rahmet. Al, jaqsı sağ bola qoy. Mine dostlar, osımen bizge berilgen waqıt öz mälesine jetti. Senderge kızmet körsetken kadr sırtındağı ağaylarım men apaylarım. Aha, dostlar, ertең däl osı waqıtta sendermen qayta qavuşatın bolamız. Ата-аналарыңа, достарыңа бізден сәлем айта барыңдар. Келесі эфирде кездескенше, сау болыңдар!